Келіңіздер, кіріңіздер. Қазір шашу шашып үйлеріңізге төрлетесіздер. Нұр қорына рахмет, осы қызды бастаған ел жұртыма рахмет, халқым рахмет, ырзамын жаным, осындай үйге кіргеніме ырзамын жаным. Ырзашылықтан не айтатынымды да білмей тұрмын жаным. Келіңіз апа. Төрлетіңіздер, қоныстарыңыз құтты болсын. Жаңа үйіңіз, енді сыртын бітіріп алсаңыз болды. Иә, 4 балаңызға, иә, Айнұр апасының абыройын берсін халықтың алдындағы. Ел сыйласын. Әумин, апа, айтқаныңыз. Аха, ал енді кілтіңіз. Мөлдір ханым. Жібек апамыз. Халқым басын иемін сендерге жаным. Рахмет. Ауырып қалмаңыз апа. Аха. Машаллах. Жаным, рахмет жаным.